Балаларымыз өз қолдары, өз ауыздарына жетіп, өз бала-шағаларын асырап, ипотекаға болса да өздерінің үйлерін алып, өздерімен өздері тату-тәтті тұрып жатқан кездері, жағдайы болса да, пенсиялары болса да, өздеріне жетіп артылып жатса да, баланың отбасына барып, кейлігіп, ақшаңды маған бер. Мен санаторийге баруым керек. Мен қымбат шубы киюім керек. Маған қымбат сотка алып бер. Мен не үшін сені тудым? Сенің қатын бала шағаңды асырап жүру үшін ғана тудым ба? Мен сенің анаңмын деп қоқан-лоққы жасайтын аналар шығыпты. Айналайындар-ау, шүкіршілік қылмайсыңдар ма? Өз жағдайыңыз өздеріңізде бар ғой. Негізі шын ауру адам, шын мүсәпір адам олай жасамайды. Олай жасайтын, өзіне не керегін білмейтін, елмен алысып отыратын адамдар. Балаларыңыздың өз арбасын өзін сүйреп, бала-шағасын асырауына мүмкіндік беріңізші. Сосын көмектесер.